Қала көшелерін қардан тазалау жұмыстарына осы жолы жергілікті бюджеттен 184 миллион теңге бөлінген. Қазір жауапты серіктестік қызметкерлері шаһарда 7 бағыт бойынша күндіз-түні еңбек етіп, Ақұлпаны облыс орталығының сыртына шығаруда. Кәсіпорындардың атқарып жатқан жұмыстарын кеше кешкілік Петропавл қаласының әкімі Марат Тасмағанбетов бақылады. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Қазір қаламыздағы Абай көшесінің бойында қызған дірлік, мұнда жергілікті Норд жолдары және Коммунхоз Петропавл серіктестіктердің жұмысшылары көшені Ақұлпадан тазалап жатыр. Облыс орталығындағы Норд жолдары кәсіпорынның жұмысы кешкі сағат 9-дан басталып, таңғы 6-ға дейін жалғасады. Өйткені түнгі уақытта көлік қозғалысы аз болғандықтан істі ойдағыдай аяқтауға жеңіл. Бүгінде олар Коммунхоз Петропавл серіктестігінің қызметкерлерімен бірлесіп, күнделікті қызу тірліктеріне кірісіп кеткен. Наше предприятие Норд жолдары занимается не первый. Біздің кәсіпорын қала көшелерін қардан тазалау жұмыстарымен жылда айналысады. Биыл қар былтырғыға қарағанда көп. Сондықтан бір тоқтамай жұмыс істеудеміз. Алдағы уақытта өзімізге тапсырылған аумақтағы шаруаны ойдағыдай аяқтаймыз деп ойлаймын. Норд жолдары кәсіпорнында 10 техника бар. Оның 6-уы қарды қала сыртына шығаратын ауыр жүк машиналары. Серіктестік жұмысшыларына шаһардың 38 көшесін Ақұлпадан арылту міндеті жүктелген. По улицам Батырбаяна, бензосрочная... Біз ендігі кезекте Батырбаян көшесін қардан тазалаймыз. Одан кейін Береке ықшамауданы мен Астана көшесіне барамыз. Әзірге жұмысымызды орындауда еш кедергі жоқ. Барлық техника ойдағыдай қызмет етуде. Петропавлдағы қар тазалау жұмыстарының сапасын қала әкімі Марат Тасмағанбетов байқады. Шаһар басшысының айтуынша, биылғы жылы облыс орталығындағы көшелерді Ақұлпадан арылту үшін 7 кәсіпорын жұмылдырылыпты. Оларда жалпы саны 100-ге жуық адам мен 75 бірлік техника бар. Әр серіктестік күніне шамамен 1000 текше метрге дейін қар тазалайды. Бүгінгі күні қала көшелері 7 бағыт бойынша қардан тазартылуда. Жұмысшылар күндіз-түні еңбектенеді. Жалпы бұл мақсатқа жергілікті қазынадан 184 миллион теңге бөлінді. Бір айта кететін жайт, кәсіпорын қызметкерлерінің ісіне көлгейлері көп кедергі келтіреді. Олар машиналарын жол шетіне қалдырып кетеді. Қазір бұл мәселелер бойынша қалалық ішкі істер департаменті үнемі бақылау жасауда. Петропавл қаласының көшелерінен өткен жылдың қазан айынан бастап 178 мың текше метр қар шығарылған. Облыс орталығын Ақұлпадан арылту жұмыстары сәуір айына дейін жалғасады. Байболат Құлтанов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.